Әлеуметтік желіде әйел кісілердің сурет қоюы шариғатқа қаншалықты қайшы? Әлеуметтік желілерде әйел кісі өзінің суретін, мынау жас қыз балалардың суретін қойған әдепсіздік және арам іс, бауырлар. Ол сізді жақсылыққа алып бармайды. Енді арнайы енді сондай бір түріңізді көрсеткіңіз келіп бара жатса, онымен жеке танысыңыз, құда түсіп келсін, көрсін. Өйткені қазақта сөз бар, қымызды кім ішпейді, қызды кім көрмейді дейді. Сол сияқты қызды көруге, келуге шариғатымыз ешқандай тыйым салмайды. Бірақ көрейінші, көрейінші деп 20 қыздың суретін алға қойып қойып, бәрін бүйтіп тамашалап отыруға болмайды. Немесе мені көрші деп тұрып, ана неше түрлі көзін бүйтіп бүйтіп тұрып түсуге де болмайды. Бұның барлығын әдепке, ислам әдебіне сай істегеніңіз дұрыс болады.